Сандардың ең үлкен ортақ бөлішін табыңыз. Бірінші екеуінде ортақ бар сандарды қарайық. Екеуінде 3 деген сан бар. Екеуінде де одан кейін 11 деген сан бар. Қаласында ортақ емес. Көбейсек 33. Келесі Б қатарында екеуінде де ортақ болған сандарымыз бұл 5. Одан кейін екеуінде де ортақ болған сандарымыз мына жақта 2 бар, 2 жоқ. 5, 13, 11. Демек 5-тің өзі 33 және 5. Демек А қатарында сандар бар екен.